Енді осы және өзге де жаңалықтары жөнінде толығырақ. Қарағандыда бүгін бір топ радикалға үкім кесілді. Ресейдің әскери базасына шабуылдап, облыс бойынша бірнеше жерде жарылыс жасауды жоспарлағандар жазда ұсталған болатын. Бірнеше бап бойынша айыпталған радикалдық топтың екі серкесі енді 14 жылын темір торда өткізуі тиіс. Ал үш бірдей белді мүшесі 12 жылдан арқаласа, біреуі 11, тағы екеуі 10 жылға кесілді. Бұлардың барлығы да жазаларын қатаң тәртіпте колонияда өтейтін болады. Естеріңізге салсақ, 26 маусымда арнайы операция кезінде осы лаңкестік топтың бір мүшесі өзін өзі жарып жіберген болатын. Қолға түскен 8-нен қару-жарақ пен қолдан жасалған 11 келі жарылғыш зат тәркіленген. Олар бұл арсенал мен Балқаштағы Ресейдің әскери базасының күлін көкке ұшырмақ болыпты. Топтың 6 мүшесі тергеуде осының бәрін тәптіштеп айтып берген. Бірақ олар үміттенгендей бұдан жазалары жеңілдеген жоқ. Ал қалған екеуі кінәлерін сол күйі мойындамаған. Соттың үкімімен келіспейін. Неге десеңіз, Үсенов Қайыр мен Үсенов Думанның дәлелдері жеткіліксіз емес деп санаймын. Жиынға шақырған ғой. Сол жерде солардың біреуісі осындай жасайық деген сондай нені естіді, ұсынысты естіді. Бірақ оны олар енді нақты ол бола ма болмай ма деп көздері жеткен жоқ. Қару жарақ нелерді дайындаған белгі ол білмейтін оны.